Исиналиев көшесі бойындағы ағаштар тұрғындардың қауіпсіздігіне зиянын тигізуі мүмкін. Күшті жел тұрса, қураған бұтақтар адамдар мен көліктерге құлап түсуі ғажап емес. Мұндай ағаштардың діңгегі үш қабатты үйден де биік деген жергілікті тұрғындар ұзындығы шамамен 1,5 шақырымды құрайтын бүлінген бұтақтар өткен жылдан бері кесілген жоқ дейді. Когда ветер был, там ветки падали чуть не на голову всем. И вот у меня стенка там мокрая. Надо ветки вот эти спилить. Пожалуйста. Қазақфильм шағын ауданының тұрғындары да айтар уәжі бар. Халық бұл маңда криминалды ауданға айналып бара жатыр дейді. Қазақфильм, особенно вот на пятаке там, ну, конечно, постоянно шпана собирается. И они, походу, наводчики. Кто там, не знаю, девушка немножко слабая, там еще что-то. В общем, район такой. Вечером собирается, все друг друга знают. Они еще, у них тут целая иерархия здесь. Одни уже гасят других. Бұл сауалдарға алдағы бейсенбі сағат 19:30-да Бостандық ауданының әкімі Алтай Рахымбетов тікелей эфирде әкімен ашық әңгіме бағдарламасында жауап береді. Аудан тұрғындары мазалаған сұрақтарын қазірден бастап Алматы арнасының ресми сайтында қалдырып, WhatsApp қосымшасы арқылы жазбаша, аудио және бейне жазба ретінде жіберсе де болады. Сонымен қатар тікелей эфир кезінде студияға қоңырау шалу арқылы да сауалдарыңызға жауап ала аласыздар.